Ассалаумағалейкум халқым, мына кезекті объектіміз Шымкент қаласы Еламан мөлтек ауданында орналасқан. Бөлмеміз мына зимний вариант, сырты витражбен жабылған, қыста да жұмыс істеуге болады бұның ішінде. Енді бөлменің размері 3,5-да 4,5 болып тұр. Бөлменің потолокқа дейін облицовочный кирпичпен көтердік полностью. Мына жақтан бастаймыз. Терезенің подоконникте гранит болып тұр, откоста гранит болады. Мына газ плита бөлек тұр. Бетінде қасында столешницасы бар. Фар түгі стелінде 30 см, астында бос орындар бар. Мына стенасы облицовочный кирпич болады. Енді бұяқта тандырымыз бана күл алатын ящигі болды, ішінде сеткасы бар, газбен жұмыс істейтін болады. Мынау дымоходы, мұржасы жоғары тартып кететін болады. Так, астында орын бар, тазат қойылатын. И мына жақта 3 қазан болып тұр. Мына жақта 25 литр қазан, 50 литр қазан, мына жақта 100 литр қазан болып тұр. Алюминий қазандар, крышкасы ағаштан істелген. Беті гранит болып тұр, сұр гранит. Мына жерде астында рейкасы бар, дизайн бойынша істеп жатырмыз. И 3 қазанның мұржасы ортадан шығып кететін болады. Мына көргендей морковный цвет болып тұр. Артында фон ақ болып тұр. Мына выделяться етіп тұр үшін. Енді мына астында шкалатын цвет бар. Есіктері чугун есік. Қара цветке боятын боламыз. И мына жақта қазанға арнайы орын бар, доступ. Мына жақта жұмыс істеген ыңғайлы болу үшін. Мына біздің мойкамыз. Мойка мына ішінде овощ алып салуға болады, жуып қойған кезде. Мына жерде дозатор дейді, фейер құйып қойған ішіне, қол жуған ыңғайлы болу үшін. И бұнда бер жақта тағы бір 80-90 см столешницасы бар. Бұнда фар түгі сұр болып тұр, көріп отқандай жалпы бөлменің айналасы полностью гранит, сұр гранит. И мына жақта терезенің подоконник гранит, мына жақта дуалда морковный цвет болып тұр. Мына жақта екі бос орын бар, ол жаққа зат қоюға болады. Сұрақтар болса хабарласыңыздар, лайк, комментті ұмытпаңыздар.